қонақтар, өз орындарыңызға жайғасуларыңызды сұраймыз. Dear ladies and gentlemen, please have a seat. Қызы көргем, жылы сөздері осындай өзге қандай ел бар. Олы жағым көргем мәнезді көңіл адал, үні әуесті көрдім бесен мұндай өзге ел бар ма? Көл бағын жайнаған, бұлбұлдар заялаған, өзеннің көлдерін күн нұры аймалаған. Көк мұнар тауларын, көк аспан аялаған, бұл жерде саңғы тоғысқан, қаншама тағдырлар табысқан. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әнге жар салады. Құшақ жайып бәріңді қарсы алады. Welcome to Қазақстан,
сүйетін өнер тасыл, сыйлай білетін осындай өзге қандай ел бар. Орынымен ойнай күлетін жайдары жаз, жайнай жүретін көрдің бе сен мұндай өзге ел бар ма? Гүл бағын жайнаған, бұлбұлдар саялаған, өзеннің көлдері күн нұры аймалаған, мұндар тауларын аспан аялаған, бұл жерде санжы тоғысқан, қаншама тағдырлар табысқан. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрімді қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрімді қарсы алады. Welcome to Қазақстан. Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрімді қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәрімді қарсы алады. Welcome to Қазақстан.
Уважаемые дамы и господа, приносим свои извинения за задержку. Через некоторое время мы начинаем официальную церемонию Национального дня Арабской Республики Египет. Спасибо за внимание. Dear ladies and gentlemen, we will start our concert program as soon as possible. Күлім көздері қызы көркем, жылы сөздері осындай өзге қандай ел бар. Олы жақын көрген мінезді көңіл адал, үні әуесті көрдім бе сен, мұндай өзге ел бар ма? Гүл бағын жайнаған, бұлбұлдар заялаған, өзеннің көлдерін күн нұры аймалаған, мұнар тауларын көк аспан аялаған, бұл жерде сан жыл тоғысқан, қаншама тағдырлар табысқан. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әнге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қарсы алады. Welcome to Қазақстан, жанын сүйетін өнер тасыл, сыйлай білетін осындай өзге қандай ел бар. Орынымен ойнай күлетін жайдары жаз, жайнай жүретін көрдің бе сен, мұндай өзге ел бар ма? Гүл бағын жайнаған, бұлбұлдар саялаған, өзеннің көлдерін күн нұры аймалаған, көк мұнар тауларын көк аспан аялаған, бұл жерде сан жыл тоғысқан, қаншама тағдырлар табысқан. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қарсы алады. Welcome to Қазақстан. Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қазақ елі қарсы алады. Welcome to Қазақстан, еліміз шақырады. Welcome to Қазақстан, осында қызықтың бәрі. Welcome to Қазақстан, әлемге жар салады. Құшақ жайып бәріңді, қарсы алады. Welcome to Қазақстан.
Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар, Астана Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне қош келдіңіздер. Good evening, dear ladies and gentlemen. We are pleased to welcome you at the International Special Light Exhibition Astana Expo 2017. Бұл көрме Қазақстанның басты мемлекеттік жобаларының бірі. Осындай ірі іс-шараны еліміздің астанасында өткізу Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастауымен жүзеге асуда. The exhibition is one of the key national projects of Kazakhstan. The initiative of organizing such a grandiose event in the capital of our country belongs to the President of the Republic of Kazakhstan, Mr. Nursultan Nazarbayev. Қазақстан Республикасы осындай ауқымды іс-шараны өз тарихында бірінші рет өткізуде. Осы жылы 115 мемлекет, 22 халықаралық ұйым көрмеге қатысуда және 93 күннің ішінде 2500-ге жуық түрлі іс-шара өтуде. For the first time, Astana hosts an event of this magnitude. This year, 115 countries, 22 international organizations became participants in the exhibition, and about 2,500 events will take place in 93 days of Expo. Құрметті қонақтар, Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны. Dear ladies and gentlemen, national anthem of the Republic of Kazakhstan. Біз күн сайын бұл сахнада көрмеге қатысушы елдердің ұлттық күнін ашылу салтанатын өткіземіз. Бүгін Египет Арабия Республикасының мемлекеттік ұлттық күнін ашық деп жариялаймыз. Every day on this stage, we get acquainted with the culture and traditions of one of the countries participating in Expo 2017, and today is the National Day of the Arabic Republic of Egypt. Құрметті ханымдар мен мырзалар, Египет Арабия Республикасының мемлекеттік әнұраны. National Anthem of Arabic Republic of Egypt.
Құрметті ханымдар мен мырзалар, құттықтау сөз айту үшін сахнаға Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігінің туризм индустрия комитетінің төрайымы Нұрзамадиева Майнюра Советқызы шақырамыз. Dear ladies and gentlemen, please welcome to the stage the chairman of the Tourism Industry Committee of Ministry of Culture and Sports of the Republic of Kazakhstan, Mrs. Майнюра Мурзамадиева. Құрметті елші, құрметті қонақтар. Сіздерді бүгін біздің жарқын астанамыз, Астана қаласында қарсы алып отырғаныма қуаныштымын. Ең алдымен Мысырға біздің көрмедегі ОС павильонын жарқын және ғажайып презентациясын үшін алғысымды білдіріп отырып, бүгінгі Мысырдың EXPO-2017 көрмесі аясындағы Ұлттық күнімен құттықтаймын. Осымен бір ай бойы біз 100-ден артық мемлекет қатысушы мен халықаралық ұйым қатысып жатқан Экспо халықаралық көрме алаңында ең жаңа ноу-хау презентациялары мен шексіз әлемдік мәдениетті көру мүмкіндігіне иеміз. Үстіміздегі жылғы 31 қаңтарда Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің Қазақстан халқына кезекті жолдауында атап өткендей, келер тарихпен алдымызға қойылатын жаһандық және аймақтық сауларға қалай жауап береміз, бүгін ойлауымыз керек. Осы сөздермен Қазақстан экономикасының 3-ші модернизациясын бастау қойылған еді. Оның негізгі мақсаты Қазақстан жаһандық тұрақты дамуын қамтамасыз өтетін экономикалық өсудің жаңа үлгісін көру. Болашақ энергиясы тақырыбындағы Астана Экспо көрмесінің өткізу аталған мақсатын баламалы энергия көздерін қолдануда дамыту бағытында орнауынан символы болып табылады. Осында біздің Экспо көрмесінде мүмкіндіктер жері аты Мысыр павильонын ашылып отырғанынан қуанышты жайт. Қазақстан Мысырды таяу шығыс өңірінде және араб әлемінде сенімде және конструктивті серіктес ретінде қабылдайды және түрлі салады. Соның ішінде мәдениет гуманитарлық саласындағы азары тиімді қарым-қатынастарда дамуына зор маңыз береді. Осылай Қазақстан Республикасының Ұлттық музейінде Мысыр мәдениетінің көрмесі ашылғанын атап өтемін. Негізде ұсынғаны үшін Мысырдың үкіметіне үлкен алғысымды білдіргім келіп тұр. Биыл біздің елдеріміз арасында дипломатия қарым-қатынастарға 25 жыл толып отыр. Осы жылдар бойы екі жақта ынтымақтастық барлық салаларын, соның ішінде саяси, сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық екі ел арасындағы диалогтың күшеуіне қол жеткіздік. Осындай қысқа уақыт аралығында біздің мемлекеттеріміз тығыз байланыстар дамуының қолайлы траекториясын қалыптастырғанын мақтанышпен хабарлаймын. Сөзімнің соңында достар Мысыр еліне әр қарай еркеуден тілеймін. Назарларыңызға рахмет. Құрметті төрайым ханым, сізге де алғысымызды білдіреміз. Құрметті ханымдар мен мырзалар, құттықтау сөз айту үшін сахнаға Қазақстан Республикасындағы Египет Арабия Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Хайсам Салах Камель Ибрагим мырзаны шақырамыз. Dear ladies and gentlemen, please welcome to the stage Mr. Haysam Kamel Salah Ibrahim, the ambassador of the Arab Republic of Egypt to the Republic of Kazakhstan. Your Excellency, Mazra Naif,
Your Excellencies, esteemed colleagues, dear guests. First and foremost, I would love to extend my sincere gratitude and heartfelt appreciation for your remarkable attendance today. It is always an honor and a pleasure to celebrate our National Day among friends and colleagues. This year, celebration is quite distinguished and unique as we are enjoying the glamour of fascinating Expo Astana 2017. In this regard, allow me to congratulate President Nursultan Nazarbayev, government, Akim of Astana city and people of Kazakhstan on their ultimate success in hosting and organizing such an epic event. Egypt has been among the first to sign Expo participation agreement in a ceremony witnessed by President Abdel Fattah al-Sisi and President Nursultan Nazarbayev in Astana in February 2016. Thus, our participation started with high hopes, ultimate potentials, and unwavering resolve to actively set a role model and, most important, to build up on this opportunity to improve and strengthen our bilateral economic relations in various fields and spheres, constantly with the current ever-thriving political recognized. As during the course of the last 3 years, we recognized an unprecedented increase in bilateral mutual visit on ministerial and senior official level, which commemorate by the tremendously successful visit of President Abdel Fattah al-Sisi to Astana, a vital visit that had a significant impetus to bilateral cooperation. Ladies and gentlemen, 2017 has been a true mark in Egyptian-Kazakhstan relations, including a multiple unique events, inter alia celebrating 25 years of diplomatic relations and serving together as UN Security Council members for the first time in the history. On cultural sphere, our cooperation is continuous. The Egyptian-Kazakhstan University of Islamic Culture, Nur Mubarak, is still and will always be a great symbol of our fabulous cultural cooperation. Meanwhile, in Cairo, our bilateral cooperation efforts are about to finalize last touch on the comprehensive restoration of El Zahar Paper Mosque. Esteemed guests, dear friends, I would like to avail myself the privilege celebrating today our National Day to extend my warmest congratulations to President Nursultan Nazarbayev and people of Kazakhstan on both great occasions ahead this week: President Birthday and Astana Day. We are looking forward to welcoming President Nursultan Nazarbayev in Cairo at his convenient time. Once again, thank you for participation today. Wish you a joyful evening. Thank you very much. Thank you very much, dear Ambassador. Құрметті ханымдар мен мырзалар, ал қазір құттықтау сөз айту үшін сахнаға Египет Арабия Республикасы павильонының комиссары Ахмед Таха Борай мырзаны шақырамыз. Dear ladies and gentlemen, please welcome to the stage Mr. Ahmed Taha Boray, Commissioner of the Arab Republic of Egypt to the Republic of Kazakhstan. Okay.
If that means anything, it means that I have to be short. So, ladies and gentlemen, good afternoon. Welcome to our National Day. On behalf of His Excellency Engineer Tariq Qabil, Minister of Trade and Industry, who was planning to come over to attend the celebration of the National Day of Egypt. Unfortunately, last minute call to an urgent trip to Hungary with His Excellency, our Egyptian President, made him unable to come to celebrate with us and to have the pleasure of being with each and every one of you. As our ambassador said, Ambassador Haytham, it's great to be among that many number of friends and to feel the warmth of the relation of the whole globe in one piece hosted by Kazakhstan. Thank you, Kazakhstan. Thank you, the President of Kazakhstan, the government, and the people of Kazakhstan. The few next words will be on behalf of the Minister of Trade and Industry, His Excellency Engineer Tariq Qabil. And he starts his statement by thanking you. I would like to congratulate Kazakhstan on success of its important event, Expo Astana 2017, which reflects the importance of Astana as a business hub, especially in the field of energy and its stride towards future energy. I'm confident that this year's edition of the World Expo will provide an important platform that will bring together policymakers, governmental officials, and private sector as to exchange visions and deliberate on issues tackling the growing global demand to find sustainable energy solution. Egypt is proud to be among 115 participating countries where our participation in Expo Astana 2017 is a translation of His Excellency the Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi visit to Astana in February 2016, showing Egypt's strong interest and commitment towards deepening cooperation with Kazakhstan. Our celebration today comes at a remarkable time for Egypt, as we have started to reap the benefits of the reform undertaken by the government over the past couple of years. Egypt is conducting reforms in the regulatory framework and subsidies to create large opportunities for the private sector. Investors should capitalize on over $70 billion of public and private investment planned during the period 2015-2022. Egypt sets its goal to supply 20% of generated electricity from renewable sources by the year 2020, especially that Egypt possesses a remarkable land, sunny weather with 320 days of shining sun. And finally, ladies and gentlemen, I would like again to thank the Kazakh government and the organization of Expo Astana 2017 for their extended support and arrangement towards ensuring successful participation of Egypt during the Expo. I thank you so much for your attendance and your patience. We thank Mr. Ahmed Tohab. Excuse me. This is the minister's speech. My speech from the heart. Thank you, Kazakhstan. Thank you, dear friends and colleagues, dear commissioners joining us. Thank you, Your Excellency, and the wife of the ambassador, Ms. Heba. Thank you very much. My colleagues coming from Egypt all the way to attend with us the celebration of the National Day, plus a group of very great business people that decided to give me the opportunity to welcome them here during the first Egyptian-Kazakh business forum that was held earlier today in Rix's Hotel. Finally, I would like to ask my colleagues, the ladies and gentlemen of the Industrial Modernization Center, to stand up with pride. Stand up with pride. Thank you very much for the effort. Without you, we would have failed.
Thank you very much. Dear ladies and gentlemen, at this moment the official part of the celebration of the National Day of Egypt has come to the end, and now we are proceeding to the festive concert. Құрметті ханымдар мен мырзалар, осымен Египет Республикасының ұлттық күнін тойлаудың ресми бөлігі аяқталды. Және де баршаңызды мерекелік концертті тамашалауға шақырамыз. Сахнада Реда бенд тобы арнайы Египеттен келген. Please welcome to the stage Reda Troupe.
Мысырдан арнайы келген өнерпаздарға қошеметтеріңіз. Round of applause, dear ladies and gentlemen. Осымен біз бұл сахнадағы концерттік бағдарламамызды аяқтаймыз, бірақ Египет Арабия Республикасының ұлттық күні енді басталды. Және де біз сіздерді Египет Арабия Республикасының ұлттық павильонына шақырамыз. Павильонда шетелдік әріптестеріміздің дайындаған тамаша экспозицияларымен таныса аласыздар. Dear ladies and gentlemen, this concludes our concert program on the stage, but the National Day of Egypt is just going to start. That's why we are very happy to invite you everyone to the National Pavilion of the Arabic Republic of Egypt, where you can see the beautiful exposition prepared by our foreign colleagues. Please welcome.